қайырлы күн бүгін біз өткізгіштерде тізбекте және параллель жалғау схемаларын қарастыратын боламыз мына жерде қарапайым схемалар берілген е, бірінші схемада тізбекте үш электр кедергісі жалғанған екінші схемада тізбек ә, параллель үш электр кедергісі жалғанған оларды белгілеп қояйық r бір r екі r үш деп мына жерде r бір r екі және р үш деп тізбектей жалғаудың схемаысызғандағы ерекшелігі ә, онда кез келген жаңағы кедергілер бір тізудің бойында болады яғни бір сымның немесе бір өткізгіштің бойында болады міне сым келе жатыр да, тоқ көзінен шыққан одан кейін кедергі жалғанды одан кейін содан шыққан сымға соның бойында тағы бір кедергі және тағы бір кедергі жалғанды әрі қарай төрт бес алты жеті кедергі болатын болса дәл осылай тізбекте жалғана береді келесі келесі параллель жалғаудың схемасының ерекшелігі онда жаңағы біздің бір келе жатқан өткізгішіміз ажыратылады бірнеше бөлікке мына жерде үш кедергі демек үш бөлікке ажыратылды мына жерден сосын әрқайсысы бөлек өткізгіш пайда болды сол жерде бізде олар бір біріне параллель жалғанды деп қабылдаймыз одан кейін олар бір нүктеде қайтадан тиіседі де қайтадан бір өткіш болып тоқ көзіне барады бұл бізде енді көзге ыңғайлы көрініп тұрған тізбектей және параллель жалғау Бұлайда да болуы мүмкін мынандай болуы мүмкін тоқ көзінен бізде міне шықты бір өткізгіш жалғанда бір кедергі одан кейін міне бүйтіп қисайып барады да екіншісі сосын қисайып барады да жалғанады Ә, келесі тағы бір түр бірден бір бөлігінде былай кетеді екінші бөлікте былай үшінші бөлікте былай осылайша тағы да жалғану болады мына жерде тағы да бірінші схемада ол тізбектей екінші схемада ол параллель жалғанған кедергілер біріншісінде қалайша тізбектей мына р бір мен мына жердегі р бір болса мына эр екі болса мына р үш болса әрбір р әр мен әр үш бір біріне параллель сияқты көрінуі мүмкін параллель сияқты дегенмен біз көреміз сызық келе жатады да әр бірге келеді одан шыққан сызықтан бізде әр екі жалғанып тұр мынаған яғни ал бұдан шыққан сызықтан әр үш жалғанып тұр демек бұлар үшеуі де бір біріне тізбектей жалғанған тек орналасуы ә, көзді алдайтындай өзгеше орналасуы мүмкін мына жерде біріншіге ұқсайды ажыратылған жерінен демек ә, мына жерде үшке ажыратылған айқын көрініп тұр ал бұл жерде сызықтар қай жақта қалай ажыратылғаны көрінбейді яғни мына жерден келе жатқан сызық бізде міне бір бөлік мына жаққа кетті екінші бөлік мына жаққа кетті сосын дәл кеткеннен мына жақта тағы да біреу кетті мындай ой туындауы мүмкін осы сызық бөлек кеткен ал мынау екеуі бір біріне параллель деп шын мәнінде бұлар барлығы бір біріне ә, параллель жалғанған өткіштер немесе электр кедергілері болып саналады жақсы бұлда r бір r екі r үш болсын енді біз аралас схеманы қарастырайық яғни бір схемада тізбектей де және де параллель жалынған электр кедергілері болатын ә, тізбектер тоқ тізбегі былай берілсін былай келсінде бір кедергі болсын r бір одан кейін R2 болсын. Мына R3 шығасын. Бұл жерде қалай орналасқан? Бұл жерде бізде R1 мен R2 өзара бір-біріне тізбектей, яғни не бір сызықтың бойында. Ал осы екеуіне R2 мен R1, яғни блок ретіне қарастырсақ, бізде R3 параллель орналасқан болады. R3 параллель тағы бір жағдай болуы мүмкін мынандай р бір кедергі болуы мүмкін одан кейін р екі және р үш деп келесі кедергілер аан мүмкін ә, бұл жағдайда ерекшелігі қандай мұнда р бір бізде өзі өзара орналасқан ал R2 мен R3 бір біріне өзірі параллель бұл екеуі бірақ екеуін блок ретінде қарастырсақ осы блок бізде R1-ге тізбектей орналасқан деп қарастырамыз тізбектей және параллель жалғанған кездегі ә, тізбектің толық кедергісін анықтау формуларын еске түсірейік бірінші тізбектей мысалға үш кедергі тізбектей жалғанды осы жердегі біз толық кедергі мәнін қалайша анықтаймыз тізбектей жалғанған кезде толық кедергі барлық кедергілердің суммасына яғни қосындысына тең болатынын біле тұра біз мына жерге былай жазамыз р толық тең болады р бір қосылған r екі қосылған р үші бұл жағдайларда егерде р төрт r бес болатын болса ол да барлығы қосылып яғни жалпы суммасы бізде толық кедергіне беретін болады бұл бізде тізбектей жағдайда енді параллель жағдайды еске түсірейік толық кедергі бізде параллель жағдайда ол бізде тең болады бір бөлінген толық кедергі тең бір бөлінген r бір яғни бірінші кедергі қосамыз бір бөлінген r екі қосамыз бір бөлінген r үш міне мына жағдайда иә үш кедергі өйткені егерде төртінші бесінші алтыншы кедергі жалғанатын болса тағы да қосылған бір бөлінген r төрт қосылған бір бөлінген r бес деп Rn деп әрі қартай жаза беруге болады осы жағдайда нақты осы формула қолданады мұнда ескеретін жағдай біз параллель жалаған кезде толық кедергіні бірден анықтамаймыз тек қана бір бөлінген толық кедергі деген мәнді анықтаймыз осы жерден шыққаннан кейін сонда сан шыққан кезде біз R дегенді бөліп тағы да анықтау керек боламыз мысалға мысалға қараңыздар бір бөлінген R бізде өм, болса бөлінген 10 болса мысалға онда бізге бір бөлінген R тең бес бөлінген он R бізде тең болады бір мен онды көбейтеміз бөлеміз беске пропорция әдісі са арқылы сонда бізде r тең бір көбейтілген он бөлінген бес сонда он бөлінген бес бізде екі яғни толық кедергі мына жерде бес бөлінген он немесе бір бөлінген екі емес ал R өзі тең болады екінің өзіне немесе он бөлінген беске осы жерден ө, көбісі шатасуы мүмкін бір бөлінген R екенін ескеру керек мына жерде әлде қайда оңай әр жалпы толық кедергі тең болады барлық кедергінің қосындысына ал мынау соңғы екі жағдайда толық кедергені қалай анықтаймыз мына жерде айтып кеткендей r бір мен р екі тізбектей болды да осы блокқа бізде р үш параллель деп қабылдадық мына жерде р бірге мынау блок яғни r2 мен r3-тің параллель жалғанған блогы тізбекте деп қабылдаған едік ол жерде қалай істейміз бірінші бізде ә, блокты тауып керек блоктың кедергісін бірінші тауып толық кедергісін мысалы мына r1 мен r2 тізбек дейді ғой демек r1 де 2 де белгілеп алуға болады үшін тем болады r1 қосылған r2 бұл бізде тізбектей екеуі тізбектей болғансоң еке. сосын осыны тапқаннан кейін р бір де екіні блоктың кедергісін ол р үшпен параллель деп алып бізде келесі формуланы жазуға болады мен мына жерге жазайын сізге ыңғайлы болу үшін яғни толық кедергі бір тем болады бір бөлінген р бір де екі міне мынау блоктікі біз таптық міне арқылы қосамыз бір бөлінген р үш яғни қайтадан айтайын р бірде екі мынау блок осыған бізде r үш параллельно мынау блокқа r үш параллель жаланғандықтан біз бір бөлінген R, яғни толық кедергі тең бір бөлінген r бір де блок қосылған бір бөлінген r үш деп қарастырып біз соңында бір бөлінген R-дан анықтаймыз одан кейін R-ді табу үшін тағы да пропорция әдісін қолданамыз соны ескереміз жақсы енді мынау жағдайда қалай болады екен бұл да бізде блок r 2 мен r 3 бізде параллель жалғанған блокты құрап тұр яғни осы жерде бірінші r 2 де үш анықтап аламыз яғни r 2 де үш блогы мынан бір тем болады r 2 ден бір қосылған r 3 тен бір өйткені r 2 мен r 3 бізде параллель жалғанған сонда біз бір бөлінген параллель жалынған блоктың кедергісі міне r екі де үш тең осындай болады деп анықтаймыз одан кейін біз r екі де үштің өзін анықтауды ұмытпаймыз мына жердегідей тағы да пропорция сияқты ар, арқылы қолданып сосын бізде осы блок бізде r бірге бір тізбектей жалынған екенін ескере отыра толық кедергіні анықтаймыз толық кедергі тең болады r бір қосылған мына блоктың r яғни r екі де үштің кедергісі осылайша біз схемаға қарап ә, кедергілерді ажыратамыз тізбектей ме әлде параллель ба сөйтіп біз ә, аралас тізбектеде толық кедергіні анықтай аламыз енді есеп шығару мысалдарын қарастырайық ә, мен толық тізбекті тоқ көзімен ме жазбай ақ қояйын тек нүктемен көрсетейін яғни а нүктесінен бізде өткізгіш шықсын сосын міне ә, мынандай тізбек берілсін мынау r бір r екі болсын мынау r үш болсын және де мына жақта тағы жалғанған бір r төрт болсын ол бізде b нүктесіне дейін барсын яғни өт тізбектің белгілі бір а мен b бөлігінің арасында келесі кедергілер жалғанған болсын r бір r екі r үш және r төрт олардың шамалары мәндері яғни мынандай болсын R1-ді 10 Ом, R2-ді 20 Ом, R3-ті 15 Ом және R4-ті 15 Ом деген шамалар болсын. Бізге толық кедеріні анықтау керек. Қалай анықтаймыз? Мұнда де бізге былай көрінеді мүмкін. R2 мен R3 параллель, R1 мен R4 бір-біріне параллель жалғанған өйткені мындай сызық бар былай сызық байна бір сызық екеуі дегенмен қайтадан бағанағы ережеге жүгінеміз нүктеден шықты міне сызық шықты одан кейін ол сызық міне р кейін бізде екіге ажырады екіге ажырағасын біз оның ә, параллель кеткендерін білеміз сөйтіп олар қайтадан түйісіп қосылады қосылғаннан кейін р төрт бізде р бірге және мынау блокқа тізбекте екенін байқап көре аламыз тағы да жақсырақ көру үшін біз былай жаза аламыз тізбекті былай сызып алуға болады өзіміз үшін ыңғайлылық үшін а адан кейін бізде р бір келді міне сосын тек қна яғни сызықты схеманы оң жаққа жылытамыз мына жерде мысалы астына кетті оңға кетті ғой біз мына жерде тек қана р бірден кейін оңға келді міне бір сызық сосын ол ажырады ажыраған кезінде мындай жоғары мен төмен қарай екі жаққа сызық жібереміз өйткені ажырады сосын былай міне р бір бізде жалғанды оны астына қоясың р бір сосын жоғары жағында бізде р екі міне яғни мына сызық қисайғанымен ол ешқайда ажыраған жоқ қой р екі міне жалғанды р екі р бір сөйтіп ол сызық қисайды да бірақта мына жерде түзу түскен сызықпен екеуі тиісті тиіскен сің біз қайтадан оны бір нүктеге қосамыз Әр жағында бізде R4 салынған. Сөйтіп ол бұны түсінейін барды. Яғни мен жерде бізге ә, әлде қайда түсініп түрек көрініп түр. R1 келген тізбекте. Одан кейін тізбек ажырап, екі бөлініп, яғни R2 мен R3 болып, ә, екі үй екен. Сөйтіп бұл қайттан қосылып, сонда R4 бізде қайттан сол тізбекке тізбекте жалғанған байқаймыз. Яғни R1 р екі де үш блогі мынау блок ретінде қарастырамыз р төрт бір біріне тізбектей жалғанған сонда бізде толық кедергіні анықтау формуласы мындай болады эр тең р бір оған тізбектей қосамыз р екі де үш блогы мынау блок ретінде қосамыз р төрт электр кедергісі бізде р бір бар р төрт бар бірақта р екі де үш блогының кед... несін кедергісін білмейміз р 2 де үш блогындағы р 2 мен үш бір біріне параллель жалғанғандықтан ол блоктың кедергісін анықтау формуласы келесідей болады бір бөлінген р 2 де үш тең бір бөлінген р екі қосылған бір бөлінген р 3 ә, Мәндерім ескере тұра біле отыра р 2 де үш тең болады бір бөлінген жиырма ом қосамыз бір бөлінген 15 10, екенін жазамыз. Сонда бізде шығады 20 мен 15-ті ең кіші ортақ есерлігі 40-45-60-60. 20-бізде 3 рет келет. 15-бізде 60-та 4 рет келет. Яғни 3 қосылған 4. Сонда бізде шығады 7 бөлінген 60. 7 бөлінген 60. Яғни 1 бөлінген R2-де 3 байқандар жеті бөлінген алпыс неге байқанда дедім себебі біз r екі де 3 тапқан жоқпыз біз бір бөлінген р екі де 3 таптық көбісі осы жерден қате жібереді әдетте жеті бөлінген алпыс оны r екі де үш деп қабылдады бірақ та біз тағы да пропорциясын қолданамыз сонда бір көбейтілген алпыс диагональ бойынша және белгісізге жетіге яғни бөлеміз бір мен алпысты көбейтіп жетіге бөлеміз белгісіз тапқан кезде диагональ бойынша көбейтіп белгісізге қарама қарсыға бөлеміз сонда бізде шығады Әр екіде үш тен, бір көбейтілген алпыс ол біз алпыс болады бөлеміз жетіге алпыс бөлінген 7 деген мән шығады алпыс бөлінген жеті бізде 8 бүтін бес болады қазір қазір нақты есептей қояйын шамамен 8 бүтін 6, ондық ом деп қабылдаймыз жақсы біз әр 2 де үшті анықтадық енді бізге толық кедергіні анықтауына қалады толық кедергі бізде әр бір ол он ом қосамыз әр 2 де үш бізде 8 бүтін 6, ондық ом қосамыз бізде әр 4 ол 15, ом Бұнда бізде 10-10 қосамыз 8 бүтін 6-10, қосамыз 15-10. Бізде толық кедергі 33 бүтін 6-10 болады. Келесі тағы бір скеманы қарастырайық. Тағы да анықтесінен бізде өткілгіш басталсын. Сейтіп бізде келесідей R 1 кедергісі, R 2 кедергісі алғансын. Мін жерде R 3 кедергісі алғансын ал мына жерде r төрт кедергісі жалғансын сөйтіп ол b нүктесіне барсын сонда а нүктесі мен б нүктесінің арасындағы өткізгіштің жалпы кедергісін анықтау керек толық кедергісін бұны қалай анықтаймыз мына жерде бізге былай көрінуі мүмкін r екі мен r төрт бір біріне параллель және r бір мен r үш бір біріне параллель жалғанған деп шын мәнінде енді параллель деген бір жағынан келуі мүмкін бірақ та нақтысын ескеру керек мына жерде тек қана олар бір біріне емес ә, бұл жерде жұппен бір біріне параллель жалғанған болады оны қалай көре аламыз тағы да мына жерге қосымша сызық көре алатындай анық тесінен бізде кеткен басталған сосын мына жерде ажырайды екіге яғни мындай да вертикал сызық жібереміз екіге ажыратып сосын бізде р екі жалғанады мына жерде р бір жалғанады оны байқаймыз сосын р екіден бүйтіп қисайып барады яғни, да р үш жалғанады яғни р екіден шыққан сызыққа р екіден шыққан сызық міне ешқайда ол ажырамайды р үш жалғанып тұр р бірден шыққан сызыққа бізде р төрт жалғанып тұр оны да былай сызамыз сөйтіп олардан шыққан сызық тиіседі яғни былай істейміз деп одан шыққан бізде б нүктесіне барып тұр сонда біз байқаймыз р бір мен р төрт міне бір біріне тізбектей екен міне р бір р төрт бір біріне тізбектей екен және р екі мен р үш тағы да бір біріне тізбектей мынау екеуі бір біріне тізбектей мынау екеуі бір біріне тізбектей ал бұл блок пен бұл блок өзара параллель болады яғни мынау блок пен мынау блок өзара параллель сонда толық кедергіні қалай анықтаймыз толық кедергі бізде тең болады бір бөлінген Әр өйткені міне параллель екенін біліптұрміз соны қолданамыз бір бөлінген әртен. тен бірінші блок ол бізде әр екі де үш болсын иә қосылған бір бөлінген екінші блок ол бізде әр бір де төрт болсын біз әр екі де үшті білмейміз эр бірде төртті білмейміз олардың әрқайсысын жеке жеке анықтау керек болады r екі де үш тізбектей болғандықтан толық кедергісі тең болады r екі қосылған r үш ол бізде тең ә, бағанағыдай жаңағы алдыңғы есептегідей r бір бізде 10 он болсын Әр екі бізде 20 он болсын Әр үш бізде 15 бес он болсын және Әр 4 тағы да он бес он болсын сонда 2 екіде екі мен р үшті қосқан кезде он қосамыз жиырма тең отыз он болады r бір де төрт бізде р бірде төрт тағы да тізбекте р бір қосамыз Әр төрт ә, ана жиырма қосам ә, қосамыз он бес екен ғой кешіріңдер кешіріңдер р екі бізде жиырма екен сонда жиырма қосамыз он бізде отыз бес болады 35, бес ом бізде он 10. r төрт бізде 15, бес сонда онға он бес қосқан кезде 25, бес болады жиырма бес енді біз толық анықтаймыз бір бөлінген толық кедергі тең формула бойынша бір бөлінген r 2 де үш бізде 35, 10. ом қосамыз бір бөлінген 1 бірде төрт ол бізде 25 ом болды 25. 25 пен 35 бестің ең кіші ортақ еселігі жүз жетпіс бес ау деймін қазір 25. отыз пен жиырма бесті ең кіші ортақ еселігі бізде жүз жетпіс бес отыз келеді бес рет жиырма бес келеді жеті рет сонда бес қосамыз жеті тең болады он екі бөлінген жүз ол біздің нешеге тең бір бөлінген р сонда тең болады он бөлінген жүз жетпіс Ө, осы жерде біз таптық бір бөлінген толық кедергіні та толық кедергіні әрі қарай табу керек Қым, тағы да пропорция әдісі бойынша диагональ бойынша тұрғандарды бір біріне көбейтіп белгісізге қарама қарсы бөлеміз р тең бір көбейтеміз жүз жетпіс бес бөлеміз он екіге жүз жетпіс бесті он екіге бөлген кезде жуық шамамен бізде шығады он төрт бүтін алты ондық он сонда бізде мына тізбектегі толық кедергі он төрт бүтін алты